Биыл Нұр-Султан, Алматы қалаларында 5G интернет желісі сынақтан өткізілді. Енді қазан айында Шымкент шаһарында пилотты жоба бар ретінде енгізіледі. Бұл туралы бүгін цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі вице-министрі мәлімдеді. Дарын Тұяқовтың айтуынша, жоғары жылдамдықты интернет желісін тек ұялы байланыс қана емес, телемедицина, өндірісті цифрландыру, пилотсыз көлікті басқару салаларын кеңінен қамтиды. Бүгінгі шарада одан өзге Smart City, Big Data, бейне бақылау, қауіпсіздік бойынша жобалардың шешімі ұсынылды. Мәселен, ашық қалған құдық қақпағына қатысты іске нүкте қойылады. Ол үшін люктерге арнайы қондырғылар орнатылмақ. Сөйтіп, қай қақпақ қашан ашылған автоматты түрде бақылауға болады. Біз бұрында қай уақытта ашылған байқай аламыз. Егер де мысалы орда ешқандай жұмыс жүргізілмесе, бірден ол дерек мысалы коммуналдық жұмысшыларға беріледі, екіншіден полиция қызметкерлеріне беріледі. Қазір тест жүргізіліп жатыр негізі. Жалпы тесттің сәттілігі осы көктем мезгілінде белгілі болады да, жазғы уақытта уже жобаның іске асу мүмкіндігі шынайы түрде қарастырылады.